Достар сәлем! Сегодня мы с вами рассмотрим такие слова, как болу и рухсат. Слово болу переводится быть, бывать, находиться, а также этот глагол используется в значении можно. Второе слово рухсат переводится разрешение. Эти слова употребляются для получения разрешения на совершение действия. Теперь рассмотрим, как образуется. Чаще всего используется слово «болу» к основному глаголу в неопределенной форме с суффиксом «у», добавляются окончания «барсиптг», «га», «ге», затем идет глагол «болады». Теперь обратите внимание на примеры. Например, когда мы хотим сказать просто «можно», говорим «болада». Болада. Второй пример. Сюда можно сесть. Мына жерге отыруға болады. Отыру глагол стоит в неопределенной форме, к нему добавляется ға, потом слово болады. Мына жерге отыруға болады. До обеда можно есть. Түске дейін, это до обеда, тамақ ішуге болады. Түске дейін тамақ ішуге болады. Можно позвонить. Телефон соғуға болады. Телефон соғуға болады. Можно фотографировать. Суретке түсіруге болады. Или же фотоға түсіруге болады. Суретке или же фотоға түсіруге болады. Ему можно сказать. Оған айтуға болады. Оған айтуға болады. Теперь рассмотрим отрицательную форму. Как она образуется? Глагол в неопределенной форме, к нему добавляются окончания ға, ге, потом слово болмайды. Мы знаем, да, что нам суффикс ма дает отрицание не. Болмайды. Например, когда мы хотим сказать просто нельзя, мы говорим болмайды. Болмайды. Нельзя заходить. Кіруге болмайды. Кіруге болмайды. Сюда нельзя садиться. Мына жерге отыруға болмайды. Мына жерге отыруға болмайды. До обеда нельзя есть. Түске дейін тамақ ішуге болмайды. Түске дейін тамақ ішуге болмайды. Нельзя звонить. Телефон соғуға болмайды. Телефон соғуға болмайды. Нельзя фотографировать. Суретке түсіруге болмайды. Или же фотоға түсіруге болмайды. Ему нельзя говорить. Оған айтуға болмайды. Оған айтуға болмайды. Теперь рассмотрим вопросительное предложение с вопросительными местоимениями. Например, куда можно сходить? Қайда баруға болады? Қайда баруға болады? Где можно покушать? Қай жерде тамақтануға болады? Қай жерде тамақтануға болады? Как можно заработать деньги? Қалай ақша табуға болады? Қалай ақша табуға болады? Куда можно сесть? Қай жерге отыруға болады? Қай жерге
отыруға болады. Куда нельзя смотреть? Қайда қарауға болмайды. Қайда қарауға болмайды. Где нельзя останавливаться? Қай жерде тоқтауға болмайды. Қай жерде тоқтауға болмайды. Достар, вы знаете, да, что в казахском языке вопросительная форма еще образуется с помощью вопросительных частиц. В этом случае у нас будет болама. Болама. Можно переводится болама. Можно войти, кіруге болама. Кіруге болама. Сюда можно сесть? Мына жерге отыруға болама. Мына жерге отыруға болама. Можно фотографировать? Суретке түсіруге болама? Или же фотоға түсіруге болама? Детям можно выйти на улицу? Балаларға далаға шығуға болама? Или же балаларға көшеге шығуға болама? Здесь обратите внимание, улица у нас как переводится дала и как көше, да? Оба варианта используются. Можно смотреть телевизор? Теледидар көруге болама? Теледидар көруге болама? До обеда можно есть? Түске дейін тамақ ішуге болама? Түске дейін тамақ ішуге болама? Достар, теперь рассмотрим притяжательную форму. Эта форма принимает притяжательное окончание. К неопределенной форме глагола добавляются притяжательное окончание, потом идет бар септігі, потом идет глагол болады. Значит, когда после притяжательной формы как добавляются окончания бар септігі, у меня есть на канале урок. Если не смотрели, можете посмотреть. В описании оставлю ссылку. Теперь мы рассмотрим, например, первое лицо. Менің кіруіме болады. Мне можно зайти. Менің кіруіме болады. Так тоже можно говорить на казахском. Второе лицо. Сенің кіруіңе болады. Сенің кіруіңе болады. Тебе можно зайти. Уважительная форма. Сіздің кіруіңізге болады. Сіздің кіруіңізге болады. Вам можно зайти. Оның кіруіне болады. Оның кіруіне болады. Ему можно зайти. Во множественном числе біздің кіруімізге болады. Біздің кіруімізге болады. Нам можно войти. Сендердің кірулеріңе болады. Сендердің кірулеріңе болады. Вам можно зайти. Сіздердің кірулеріңізге болады. Сіздердің кірулеріңізге болады. Вам можно зайти. Уважительная форма. Олардың кірулеріне болады. Олардың кірулеріне болады. Им можно зайти. Прочитаем примеры в притяжательной форме. Мне можно сюда сесть? Мына жерге отыруыма болама? Мына жерге отыруыма болама? Здесь местоимение менің стоит скрытно. Мы его не говорим. Часто местоимения, притяжательные местоимения опускаются, они стоят скрытно. Но мы знаем, что это от первого лица, потому что окончание первого лица. Отыруыма болама. Да, можете сесть. Я отыруыңызға болады. Я отыруыңызға болады. Здесь местоимение сіздің тоже стоит скрытно. Ты можешь поспать здесь? Мына жерде ұйықтауыңа болады. Мына жерде ұйықтауыңа болады.
Здесь местоимение сенің опускается. Вы можете посмотреть телевизор. Сіздердің теледидарды көрулеріңізге болады. Сіздердің теледидарды көрулеріңізге болады. Здесь местоимение не опускается. Сіздердің уважительная форма, да, в множественном числе. Нам до обеда можно есть? Біздің түске дейін тамақ ішуімізге бола ма? Біздің түске дейін тамақ ішуімізге бола ма? Ему нельзя пить холодную воду. Суық суды ішуіне болмайды. Суық суды ішуіне болмайды. Оның опускается. Вы можете здесь остаться. Сендердің осында қалуларыңа болады. Сендердің осында қалуларыңа болады. Теперь примеры со словом рухсат, разрешение. Она используется в таких случаях, например, кіруге рухсат па, можно зайти. Или разрешите зайти. Шығуға рухсат па, можно выйти. Или разрешите выйти. Айтуға рухсат па, можно сказать. Или разрешите сказать. Когда мы отвечаем положительно, тогда мы говорим рухсат, можно. А если отрицательное, тогда со словом болмайды, нельзя, да? Кіруге болмайды, шығуға болмайды, айтуға болмайды. Рассмотрим еще одну форму, которая нам дает разрешение на совершение действия. Оно образуется с помощью суффиксов условного наклонения са-се, к нему добавляется личное окончание жіктік жалғау, потом слово болады. Можно мне войти? Мен кірсем бола ма? Мен кірсем бола ма? Слово кір, глагол, корень, к нему добавляется суффикс са, потом окончание м, потом слово бола ма. Мен кірсем бола ма? Вы можете ему сказать. Сіз оған айтсаңыз болады. Сіз оған айтсаңыз болады. Здесь тоже корню глагола са добавляется, потом окончание, личное окончание второго лица. Уважительное. Сіз оған айтсаңыз болады. Мне можно позвонить? Мен телефон соқсам бола ма? Мен телефон соқсам бола ма? Нам сюда можно сесть? Біз мына жерге отырсақ бола ма? Біз мына жерге отырсақ бола ма? Вы можете сфотографироваться? Сіздер суретке түссеңіздер болады. Или же сіздер фотоға түссеңіздер болады. Вы можете посмотреть телевизор. Сендер теледидар көрсеңдер болады. Сендер теледидар көрсеңдер болады. Достар, надеюсь, этот урок для вас был полезным. Я вам желаю удачи в изучении казахского языка. Подписывайтесь на мой канал, чтобы я дальше для вас могла снимать уроки, чтобы вы не пропускали мои занятия. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.